Şimkentte arna ekonomikalık aymakta orunlaşkan Makta zavutunun başlığı 4 aydan beri jumışlarına jalak vermeye geledi eken. Zavut jumışları tıpta tiyisti ministerlikten de kayır bolmay tur deydi. Al zavuttun başısı oblıstık maslihattın deputatı bolgandıktan ba oğan eşkimnin tisi batpaydı deydi olar. 4 aydan beri jalaqısının köktüyünün körmegen jurt Eңбек инспекциясынан бастап жауапты министрлікке дейін арыздарын арқалапты. Бірақ облыстық мәслихат депутатының мандатын пайдаланған зауыт басшысы барлық арызымызды басып тастап жатыр дейді жұмысшылар. Мен де ол инспекторларына дейді, келген кезіне қайтарам дейді. Мен бәрі таныстарым дейді. Жұмысшылардың айтуынша жалақылары 40 000 мен 70 000 теңге аралығында. Оның үстіне зияндылық үстемақысы жоқ деп ашынады олар. Басшылықтың уәдесіне мезі болдық деген жұрт кейбірінің берілмейтін еңбекақыдан күдер үзіп, өз еріктерімен жұмыстан кетіп жатқандарын айтады. 4 ай болды, айлық жоқ. Менде 7 бала шағам бар. Кетіп бағамыз 4 ай айлық алмаған соң. Енді келеміз, кетеміз. Ақшаны бүгін, ертең, бүгін, ертең білемін 4 ай өтіп кетті. Жиналған жұмысшыларды көріп, мақта өңдейтін зауыт басшылығы төбе көрсетті. Айтуларынша профилактикалық жөндеу жұмыстарына байланысты кәсіпорын 1 сәуірде өндіріске кірісіпті. Осы айдың соңында тауар айналымынан кіріс көзі түседі деген басшылық жалақыны тіпті бүгіннен бастап береміз деп уәде етті. Наш завод 4 месяца стоял на профилактические работы. Зауытта 4 ай бойы профилактикалық жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сол кезде мұнда 56 адам еңбек етті. Енді біз бүгіннен бастап сол кезде жұмыс істеген азаматтардың жалақысын береміз. Бірақ басшылық осылай дегенмен жұмысшыларды жинап автобусқа тегіс мінгізіп жіберді. Мақсат Жақсыбайұлы, Роман Примкулов, Информбюро, Шымкент.